сол 37 жылы енді, кәрістер көшіп келеді. Мына Владивостоктан кәрістер. Кәрістер келеді, Чейлі ауданына келіп, кәрістер ешеломен келгеннен кейін кәрістерге айтады, ол жоғары жерден тапсырма болу керек, бұлардың енді өзінің қалаған жеріне орналастырамыз деп. Соның олардың машинамен алып жүріп кәрістерді көрсетіп, сөйтіп жауап, олар біздің жаңағы отырған жеріміздің бәрін қолайлы көреді. Аталарымыздың да өзі сол жерлерді дұрыс деп бастаса, қар өзекті келгеннен бері тағылап тұрға орналасқан ғой. Кәрістерде сораны орналасқан. Сораны бересінде осырадан біз үлкен қалқол саққол орнатамыз, сөйтеміз де осыған күрешегіміз. Осы жерді бізге алып бересіңдер дейді ауданға. Ауданға алып бересіңдер дейді, ауданға барады. Ауданға барғаннан кейін облыспен хабарласады, ауданды бұл екпінді енді Жаңақорған ауданына аударып жіберейік. Сөйтейік те Жаңақорған ауданына жіберейік. Сөйтіп Жаңақорған ауданына кетсін бұл, сосын бұл жерлер жаңағы біз кәріске Шел ауданы кәріске береміз бұнда. Большевик авангард деген екі қалқол ұйымдасып біздің жерімізге басып қалады. Бізде ар жағында 18 километр жерде екпіндің балдары. Сонда интернет болған. Ол интернеттің коменданты Жаңаберген. Жаңабергеннің әйелі қалды бұл, ол повар. 48 бала оқыдық. Жатып. Сіз де оқыдыңыз ба? Мен де оқыдым ғой. Ол қай жерде? Мынау қазіргі менің отырған жерімде. Нартай Бегежан бар ғой. Нартай Бегежанның мылай үстіртінде бұлай шама. Ол оқта канал жоқ еді ғой. Сонда қалын қамыс бар тұғын, қазақы там, құмның үстінде соғылған екі там бар тұғын. Сол біреуі мектеп болды да, біреуі жаңағы біздің кухнеміз болды, қысталауы болды. Сонда жатып біз оқыдық. Бұл қай жылда? Бұл 37. 32 жылда. 37 ғой, иә? 37 жылы. 37 жылы, 36 жылы, 36 жылы. 36 жылы бұл. Кәрістер келмей тұрғанда. Келмей тұрғанда? Иә, кәрістер келмей тұрғанда. 36 жыл, 35-36 жылдың арасында. Содан оқып жаттық, демалыс күні ауылға келеміз, жаяу келеміз, арбаға келеміз, қалқолдан жаңағы тамақ апарып, көрмейсің ба, мына балдар оқысын, деп жаңаштардың, бекжұмандардың, жаңағы жүсіптің, бәуеннің, сол уақытта сол кісілердің басы деген, мынау балдар оқып шамалы жетілсін. Біз мына қатардан қалып қояды, оқымағаннан кейін болмайды. Депті интернет ашып тұрадан, тамағын апарып береді. Жаңа берген комендант, екі өгізі бар, арбасы бар, екі ортада тамақ апарады, тамақ істейді. Сөйтіп... Авангардпен екі ортада? Авангардпен екі ортада. Ол жерде сонда бұрын салынған үй ме, жоқ жаңадан салынған ба? Жоқ, бұрын бір байдың үйі болған екен. Жаңағы жертан болған ғой, екі там кәріске кеткен ғой. Соны барғанда қайтадан ремонттап жөндеп, аталарымыз мына ауылдың балдары оқысын деп соны интернатқа ашқан екен. Орада басқа там жоқ қой, үй жоқ қой орада. Соны қолайлы. Соны барғанда оқып жаттық сұрада. Бір күні хабар кет, 38 бала оқыдық. Не айтасың, еліміз ауып кетіпті. Неге Жаңақорған ауданына жіберді дегенде естідік. Кәрістер келді ғой жаңа. Бәріңіз екпіндік пе, жоқ жан жақтан? Жоқ, тек екпіннің. Тек қана екпін, басқа ешқандай жоқ. Мұғалімдерді Шелден әкелген ғой, мұғалімдер Шелден келген ғой. Шелден алып, Жаңақорған емес қой, Шелден келді ғой. Шелден алып жанына 5-6 километр жер. Содан Жәңкен жаңа берген бишара, Құдай бергеннің әкесі. Ей қарақтарым, еліміз жер ауып кетіпті, мынау тақыр көл тұтылдық, мынау жайылма деген жерге, сонда бізді Жаңақорған ауданына өткізбепті деп. Сонда балдар отырған жерде, жаңағы тамақ ішіп отырғанымызды жаңа берген ауылға барып кетті, соны бізге хабарлап айтты. Сол жаңа берген түр формасы, дене бітімі қандай еді? Сіз көз алдыңызда бар ма, ұмытқан жоқсыз ба? Құдай бергенге ұқсайды. Осы Құдай бергенге? Осы Құдай бергенге, жаңа бергенің баласы ғой. Құдай бергенге ұқсайды, бірақ Құдай берген бойы бұдан ұзын. Әкесінің бойынан ұзын Құдай бергенің. Әкесі орта бойлы? Орта бойлы кісі. Қара емес,
қара сорғау деген ажарлы келген кісі еді сақалды болды. Ал енді оның қалдыгүл деген әйелі, ол қара сунақтың қызы. Ол сунақтың қызы еді. Ол қара торы келген сунаққа ұқсайды. Анасы бойлы келген еді. Құдайбергеннің шешесін айтып отырмын ғой, әкесі әлгі мынау Құдайберген. Содан барып та балдардың бәріне хабарлады, осылай жел көшіп кетті деп. Содан жылап еңіреп, балдар жаяу бәріміз 40 шақты бала келдік қой. Келсек үңірейіп үңіреп, кеперің ағаштарын бәрін алып кеткен, естен үңірейіп қалған, дым жоқ, мал да жоқ. Кәрістері әлкемеген. Мал да жоқ, жан да жоқ. Айдап кетті оларды. Иә, жоқ. Содан кәрістер кемейтіріп аударып берді ғой. Кемейтіріп. Иә. Содан сол өгіз арбамен түн арқтың үстімен тақырған жайылма кетіп қой, сөйтсек баяғы заманнан қалған кішкентай кішкентай қар үйлері бар екен, күркелері бар екен, жағалай тігіп отыр бір арық. Мынау неден шығатын арық бар екен, сол арықтың бойын жағалап отыр екен, үйлер үй тігіп отыр екен. Сол жайылмада бір арық бар ғой, қазір ізі бар. Мынау авангард отырған жер бар ғой, крахивизде отырған жер, сол сораға бардық қой. Ол уақыттан орада ел жоқ тұғын. Біз сораға бардық. Ар жағы жаңағы бізге не алған ғой, сүт тұғдық дейді. Қазір сүт тұғымыз жаңағы мынау барлық кәдімгі жаңағы шеліні біздің сураатыдан бері қарай мына жаңағы қорғанда суландырып жатқан сол сүт тұғдықтан алып жатыр суды. Ана провардық мен желінің астындағы немен сол сүт тұғдыққа бардық. Сорада сосын анау жаңағы дариядан көлтоғынан су алдық, сөйтіп бір жыл мақты ектік. Сол Красивиздің отырған жерінде? Иә, Красивиздің отырған жерінде. Қазіргі жайылма деген станцияның? Жайылмасы ар жағы ғой. Ол ағы кетті. Бізге сол жайылманы қоныстанасыңдар, жайылма екпіннің орталық жері болады деген. Оған біздің жаңағы шалдарымыз ол уақытта кім десе, Бекжұман, Жаңаш, Кішібай, Бәкір, Жүсіп, елді басқарған Кішібай, Дәуренбек, осылар басқарған елді. Бұлар тұрғанда жаңа бергеніміз де бар. Соған барғанда бұл енді жаңағы жаздың күні көктемде бардық қой енді. Егін екті, егіндері жақсы болды, мақта екті, күріш екті, бидай екті, қауын екті. Арықтың суы жеткілікті болды. Енді қыстайтын жер керек. Қалқоздың орталығы болу керек, екпінді қалқозды. Енді қай қыбырым, сонда жайылманы қыстайсыңдар деді. Жайылма деген жер бар. Білесің ба? Не, разыз кішкене бір... Жайылма деген, оны жағы орғаның бер жағында, мына тау жақ бетінде жайылма деген. Сораны қыстайсыңдар деді, сораны бізге бермекші болды ғой, жағы орған. Енді жағы орғанға қарап кеттік қой. Оның ораға барғысы келмеді шалдардың. Мен сол уақытта 14 жасармын енді. Сонда Красивиздің орнында қалған екен ғой сосын. Иә, ой, Красивиздің орнында ел жоқ қой. Ел жоқ қой. Ел жоқ қой. Сүтті құдық дейді. Сүтті құдық. Содан кеш жақын егін тегін жиналды, күз бола бастады. Әңгіме сөз көбейді, қаяқты қыстайын, жерімізден мынау Саннархоздың берген Госәкті жері бар қызыл кітап. Мынандай қызыл кітап бар. Өзімді кітапты оқығанмын ғой, көргенмін. Ол кітап 5 гектардың жағы жерді сол қалқозға бекітіп берген оның Калининнің іштәнінің қолы бар. Ол жер енді авангард қой бізді? Жаңа авангардтағы жер қой біздікіндер. Анау Қызылбайыр дейді, Айдар Түбек дейді, Қамысқақ дейді, авангардтың айналасы бер жағы Бесжан дейді. Осы ар жағында сыр бойында шел өзегінің жағасымен бәрі авангард отырған жердің бәрі тауға қарай осылай екпіндіге берген. Шекарасы бар, өзінде қартасы бар. Айдар Түбек бар ма? Айдар Түбекті. Қызыл кітап Вешний закрепляет етіп берген қалқозға, екпінді қалқозына берген. Жоғарғы жағы неде Верховный совет, сонда президент Верховный совет Калин. Калиннің қолы бар. Самар қолбастығы істәнінің қолы бар. Ол енді осы бізді сапқызы бар ма? Айтайын да енді. Сол кітап конторда тұратын дұғын. Онда мұна Өтебектің әкесі ғыламын бұғалтыр болып істейтін Смайл. Өтебек білесің ба? Иә, соның ғыламын бұғалтыр болып істейтін дұғын.
жаңа шыққалқолдың бастығы. Бұл енді соғыстың кезінде ма? Соғыстан кейін? Соғыстан бұрын. Бұрын ба? Е, соғыстан бұрын. Соғыстан бұрын да бастық болған ба? Е, бастық болған болған, бұрын да бастық болған. Сосын ана Дәуренбек. Есікбайдың әкесі Дәуренбек. Е. Содан кеш жақын жағы келдік. Сон бір үйде кеңсе алып болған, соған құлақтандырып жатып қойды, кеш жағын тегіс келу керек, жиналыс болады деп. Ол уақытта ақ жеп ойнаймыз, жаңағы мектебіміз, мектепті, аяқты мектеп интернаттың бәрін қойдық та, Қандыралы мектебінде оқыдық енді. Кегіз үй, кегіз үй мектеп болды енді. Қандыралы деген 10 жылдық мектеп бар. Мектепті қабырғасы соғылмаған, бірақ 12 кегіз үй тігілген. Сол кегіз үйде партасы бар, соған соғын қатында оқыдық. Қандыралы 10 жылдық мектебінде. Келесі жылы, келесі жылы, сосын қабырғасын кесек қойып, үлкен мектеп соқты. Біздің балдар соның жағы Елтай екпінді деген екі қалқолдың балдары соған оқыдық. Қандаралымыз қай жерде? Қандаралы қай жерде? Қазіргі коммунизм. Енді Қандаралың қазіргі красивізде отыр ғой сол. Сол ғой. Сол Майтөбе дейді сұрата. Сол қанды. Содан айтайық дегенім жаңағы кеш жағын ойбай жиналыс болып жатыр, жиналыс болып жатыр деп барайық дедік. Бардық жиналысқа. Жиналысқа барсақ сұрады әңгіме болып жатыр екен. Қалай етеміз? Мынау жайылманы қоныстанамыз ба? Қыс болса келе жатыр. Дәуренбек сөйледі. Біздің жаңағы вечный бекітіп берген қыл кітабымыз бар. Жоғарғы үкімет орнының. Біз әлде болса іздеуіміз керек, ізденуіміз керек. Бізді жерімізді тартып алып, Шел ауданы қаңғыртып жүр. Біз жоғарғы жерге баруымыз керек. Әлде болса сосын жаңа Смайыл сөйледі. Өтебектің әкесі. Содан Жаңаш сөйледі. Бір уақытта арт жағынан Жаңаберген сөйледі. Жаңаберген марқұм бишара айтты. Ей, азаматтар сендер ол әңгіме сөз қылып аршағы жоқ болып кетпесін деді Жаңабергені, мен сөзі әлі есімде. Біз әлде болса Москваға бар ізденейік. Екі адам шығарыңдар. Москваға бар қызыл кітапты алып барайық. Бізге атаға өмірлік берген мына жер. Отыратын жерімізде, жерімізде енді бізді қаңғыртып жіберді Шел ауданы жауырғынға. Ізденейік деп айтты, сосын Дәуренбек тұрып айтты. Жәңке, оған баратын бір адамның ыңғайы жоқ қой, кім барады, деді. Сосын Кішбай тұрып, Досбектің әкесі. Ол Москваға бару керек болады, Москваға адам жіберу керек қой енді. Ана жерді, бар, жерімізді тартып алды деп, жоғарғы үкімет орнына бару керек қой. Кішбай не істейді? Кішбай бригадир. Соған барып та сұрады, әңгіме болды, ақырында Жаңаш бар. Бәрі осы Дәуренбек пен Жаңабергеннің ыңғайы бар, осы екеуін жіберейік, деді ол. Дәуренбегі... Не істейді ол? Дәуренбегі Есікбайдың әкесі. Ол не істейді неді? Ол жаңағы парторг. Сүлеймен басқа жақ жайылмаға кетті. О, неге? Дәрияның арғы бетіне кетті. Әбілтайдың әкесі. Соған барды сол, сұрады сол әңгіме, көп әңгіме болды. Сонымен Жаңабергенмен Досмағамбет екеуін жіберетін болды. Кімнің? Сейітбектің әкесі. Иә, Дәуренбегі емес, Сейітбектің әкесін жіберетін болды. Сонымен екеуін жіберетін болды. Түмінақты жаңағы қолы өкті Москваға 12 күн, 13 күнде барады. Соларға жаңағы тамағын дайындады. Айтты тамақ, бір 15 күндік тамағын дайындайсыңдар. Сосын жаңағы жол қаражатын жақсылап киіндіріңдер. Деп ертегіне сол екі күн өткеннен кейін үшінші күні түмінарқа келіп пойызға мінгіздік. Мен өзім келдім. Жаңағы Досмағамбетті жаңа бергенде. Өгіз арбамен алып келіп, өгіз арбаны әкемізбен екеуміз айдап келдік. Сөйтіп түмінарқа пойызға мінгізіп салдық.